сабағымызды бастайық. Құрамында квадрат түбірі бар өрнектерді түрлендіру тақырыбына тақырыбы бойынша видео сабақтың үшінші бөлімін бастайын. Бұнда түбір астындағы өрнекті толық квадрат түрінде көрсетіп, берілген өрнектерді ықшамдаңдар дейді. Бұларды енді қандай жолмен қалай шығарамыз деген сұрақ. Бірнеше мысал қарастырайын. 4-те 27-нің бірінші есебін мысал үшін. Енді бұны көрсетпес бұрын мына түбір астындағы 4 плюс 2 түбір асты 3-тен түбірді қалай шығарамын, иә? Яғни бұны түбір астынан шығару үшін ол бізде бір қандай да бір санның квадраты болу керек, иә? Ал бізде мына түбір астында мынаны күрделі түбірлер деп атаймыз. Яғни түбір астында түбір кезіккен есептерді. Енді бұлар осындай жағдайда берілсе, балалар, бұлай берілсе, бұны қалай шығарам түбірден деген сұрақ. Я, так, 4-те 27-нің бірінші есебі дейік. Енді бұны бұл қандайда бір санның, яғни қандайда бір өрнектің квадраты болған бастапқыда. Және оны квадраттап болғаннан кейін осындай өрнек пайда болды. Демек, бізде бұл жағдайда көбінесе мына түбірдің астында мынандай өрнек тұр деген сөз. А квадрат минус 2аб плюс б квадрат. Яғни мында плюс минус бар. Яғни мына жерде минус болса, а минус б-нің квадраты болатын еді. Демек, бұл түбірдің астында мынандай нәрсе тұр. Плюс минус деп қояйын, иә. Мен плюс болғанда мына жер плюс болады, минус болса мына жақ минус. Иә, ал енді бұдан не шыға алады түбірден? А немесе плюс минус б шыға алады. Яғни бұны модуль арқылы жазамыз, себебі бізде оң сан шығу керек. Яғни түбірден тек қана оң мән шығады, иә. Енді кеттік. Енді бізде қазір мына түрде тұр, бұны мына квадрат арқылы жаза алуымыз керек. Енді бұны қалай анықтаймын деген сұрақ туындайды. Бұл орайда мен мына жерден байқаймын. Яғни оның біреу иррационал сан, яғни түбір астынан шықпайтын, мысалы 3 деген сан. Мында 2 еселенгені бар. Демек, бұл мына түбірмен тұрған және 2-сі бар. Бұл мына плюс 2аб деген, яғни мынаған кеп тұр. Демек, бұдан түбір асты 3-тің орнында б болса, міне 2-м тұр. Әжді қандай сан жазылмай қалады, көбейткіш 1. Яғни, мен мына жағдайда б деген түбір асты 3 деп қарастырам, а деген 1-ге тең деп қарастырам. Міне мына формула бойынша мынаған бірінші қарап аламын. Ал қалған жағдайда а квадрат пен б квадрат қосылып кеткен, ол яғни 4-ті беріп тұр. А, так, енді осыны ойланамыз. Бұл қандай сандар? Яғни осы екеуінің квадраттарының қосындысы мынау бола ма? Әрине болады. Демек, менде түбірдің астында не бар? Түбірдің астында... Сонымен арғарай жалғастыратын болсақ, қандай нәрсе тұр бізде, е? Мында 1-дің квадраты бар, қосылған, 2 еселенген, көбейтілген 1, көбейтілген, так, түбір астындағы 3, қосылған түбір асты 3-дің квадраты. Мінекей. Қазір міне. Мана түрде жазып алдық міне. Бұл не? 1-дің квадратын, мына түбір асты 3-тің квадратымен түбір жойылатты, яғни 3 қалады, мына жақта 1-дің квадраты 1, ол 4 болады. Мынамыз қайдан шығады, иә? Демек, мына өрнек неге тең? Мына өрнек түбір астында 1 қосылған түбір асты 3-тің квадраты деген сөз. А, бұдан нені шығара аламыз? 1 плюс түбір асты 3
ал бул кандай жагдай яны плюс болсо мында мән бермей ак яны модульсуз булай жаза берсек болады. Себеп бирге түбір асты 3 деген санды коссок ол бәрбір 10 сан чыгат. Міне өрнек ықшамдалды. Екіншісін осылай өздерің қарастырып көріңдер. Мында 4 болса, бұны былай қарастырамыз. 2 көбейту 2. Яғни біз мына 2-сін шығарып алуымыз керек мына формула бойынша. Көрдіңіздер? Және түбір асты 5. Осындай нәрсе. Енді бұдан бұдан шығады. Так, так. Енді келесі тағы 3-ші есепті қарастырайын. 3-ші есепті так басқа тұсал болайық. Жасыл тұсалық. Осы 4,27-нің 3-ші есебі. 10 минус 2 түбір астындағы 21. Енді бұндай жағдайды қалай болады екен қарастырайық. Түбір астында көбейтілген. Так, мына 2, бұны жеке жазып алайық, я. 2 көбейтілген. Так. Біз мына жерде минус тұр, демек ол мына а минус b-ның квадраты деген формула келеді. Ол демек мына минусын аламыз. Өйткені мына жерде минус 2 а-ның алдында минус тұрса, міне. Демек, мынау бір қандай да бір а минус b-ның квадраты. Енді бұнда а мен b-ны анықтап алайық. Түбір асты 21 дейді. Түбір асты 21 қандай сандардың көбейтіндісі болады және сол сандардың квадраттап қосқанда 10 шығады. 10 бізде қандай сандармен қосындысы және 21 міне а мен b-ны көбейткенде түбір асты 21 шыққан және бұларды квадраттап қосқан кезде 10 шыққан. Демек осы арқылы а мен b-ны анықтауға бола ма? Әрине болады, иә. Бұлар қандай сандар? Так, ойластырайық. 3 пен 7 екен көруге болады. Солай ма? 3 пен не? 7. 3 пен 7 екен көрсем болады, иә? Яғни олар қандай 3 пен 7? Түбір асты 3 көбейту түбір асты 7. Түбір асты 3 квадратталады, көбейтілген түбір асты 7 квадратталады. Яғни мына квадрат түбір мен дәреже жұптар квадрат қысқаратта не қалады? Мынадан так, мынау қосындысы, иә, қосындысы. Бұдан 10 шығады. Ал мынадан түбір асты 21-іміз шыға алады, иә? Көрдіңіздер? Демек, біз а мен b-ны тауып алдық. Сонда бізде мынандай нәрсе тұр. Түбір асты 3-тің квадраты азайтылған 2 көбейтілген түбір асты 3 көбейтілген түбір асты 7 қосылған түбір асты 7-нің квадраты. Осы өрнек ықшамдалған кезде мына түрде болған. Біз енді керісінше бұлардың квадратын, яғни түбір астында осындай түбір астындағы өрнектер кезіксе, міне а плюс b мені а минус b-ның квадратына келтіреміз осы формулаларды. Демек бізде мынандай жағдай. Түбір асты 3 минус түбір асты 7-нің квадраты. Енді балалар, мына жерде бір сақ болатын дүние бар. Қазір айта кетейін, иә. Тең түбір астына. Так, түбірден уже шығарамыз, иә. Және бұл модульдің ішінде жазылады. Түбір асты 3 минус түбір асты 7. Енді бұны модульсіз жазған кезде мына екеуінің қайсысы үлкен сол бірінші жазылады. Иә, осы нәрседен сақ болайық. Түбір асты 7 минус түбір астындағы 3. Мына модульді ашқан кезде, яғни бізде не шығу керек? Модульден оң сан ғана шығу керек. Ал мына модульдан мына жерде түбір асты 3 минус түбір асты 7 деп қарастырып қалдырып кетсек осы жерде балалар мынау қате болады. Неге? Түбір асты 3 мына түбір асты 7-ден кіші ғой. Ал бұндай жағдайда терістен шығып кетеді. Ал біз модульді ашқан кезде тек қана оң сан шығу керек. Сол себепті модульді ашқан кезде бірінші оң сан, екінші кіші сан. Бұл әсіресе бұл а минус мына жерде минус болған жағдайда, мына минус болған жағдайда осы нәрсені ескереміз. Иә ма? Осы нәрсені ескереміз. Так, енді ағай бұлардың орнына ауысқанмен бұлардың бәрібір мәні өзгермейді. Себебі мынау квадрат, оларды бәрібір оң дәрежеге айналдырып жібереді. Иә? Ай,
жұп дәреже оларды оң санға айналдырады. Так, енді тағы бірнешеуін қарастырайық. Мен қазір мыналарды өшіріп тастайын, жазып алсаңдар. Так, 4-те 28-ші есептерден де қарастырайық. Так, енді қарастыратын болсақ, так. Бұларды өрнектерді ықшамда дейді. Жарайды, енді бір есепте бірнеше түбір тұр, сондықтан бұлардан жеке бірінші есептің бірінші жолы. Яғни, 7 плюс 4 түбірасты 3-тен, 7 плюс 4 түбірасты 3 дейді түбірін астында. Енді бірден ажыратып үйрендік деп ойлаймын. Мамық шамдап жазылайық әзірше. 7 қосылған, 2 көбейтілген, 2 түбірасты 3. А, так, енді мұналарды бейті квадраттап қосып көрім, мұнау шығама. Мұнына 2-ні ажыратып алғаннан кейін, яғни 2-ні бөлік көбейтік шығып жазып алғаннан кейін, не қалады? Соларды көбейтіп, осыларды, яғни мұна А мен Б ретіне қарастырып, осыларды квадраттап қосып көрім, мұнау шығама. 2-нің квадраты 4, түбірасы 3-нің квадраты 3, оларды қоссам 7 шығып тұр. А, демек, мұна 2-у бойынша толық квадратын айырып аламыз. Яғни, а, мен түсіндім ұжы, 2 плюс түбірасы 3-нің квадраты. Енді мен нәжірденан квадраттап жақшан ашсам, бәрбір мұнау шығады. Егер мұнаған өзірің бұлай есептеп көрген кезде, мұнаған күдіктен сендер, мұнан қайтадың квадратты башып көрім, мұнау шығам екен. Жанағымында жазымда қысқаша көбейту формасы А плюс бұның квадраты, немесе А минус бұның квадраты формасы бойынша. Яғни мұна түрден қайтадың жақшан ашсың, квадраттасың, мұнау шығам екен, тексерсің болады. Сонымен, осы нәрсе бұдан шығады. Так, бұнда ескеретін жайтында қосындысы тұрса, бұларды бірден модульсіз-ақ жаза бер. 2 қосылған түбірасты 3 болып шығады модульден. Ай, түбірастынан. Яғни түбірмен квадратты қысқаратты. Келесі екінші түбірасты түбірастындағы 7 минус 4 түбірасты 3. Бұнда дәл осы, демек бұнда минусына назар аударамын. Осы. Мұнда тура дәл осына минус. Жаза салайық жарайды. Минус 2 көбейтілген 2 түбірасындағы 3. Жаңа алдың есептегі дей байқадық. Мұналарды квадраттап қоса мұнау шығам екен. Әрдейіне шығып тұр. Енді қазір тағы бір есеп қарастырамыз. Шық байқалатын жағдайлар не болады екен? Қарастырамыз, Так, бұл кезде не істеймін? Не істеймін деген сұрақ. Түбір астында ненің квадраты дедік? 2 минус түбір асты 3-тің квадраты. Енді мұнда бірден модульсіз жаза салатын болсақ, егер мұнда модульсіз жаза салатын болсам, мен бірден бұлай ойланым. Мұна үлкен саннан кіші сан азайтылу керек. 2 минус түбір асты 3. Қайсы үлкен? Бұларды квадраттап ашсақ болады, немесе мұнан екеуінде квадрат түбір астына енгізсем болады. Мұна өзі түбір астында тұр. Мынаны квадраттап түбір астына енгізсек, түбір асты 4. А, демек, насан үлкен, Онда бірден 2 минус түбір асты 3 десем болады. Енді бізге айтты бұларды қосынысын тап дейді. Мына екеуінің қосынысын табуым керек. Бұл енді 3-ші жол деп қарастырайын. Мынаны балалар былай бірінші, екінші демей ақ, бірден мына кезден шығара берсек болады. Мен кішкене сендерге оңайырақ ықшамдап, бірақ жеке-жеке ықшамдап алып көрсетіп жатырмын. Қосылған 2 минус түбірасты 3. Плюс түбірасты 3 пен минус түбірасты 3 жойылып кетеді, себебі қарама-қарсы таңбалы сандар. 2 мен 2 қосылады, яғни 4-ке тең екен. Жалпы осы такс. Енді мына төртінші есепті қарастырып берейін. Ағай, мына жерде міне жаңа алдыңғы есептерде мында 2-сі болды, немесе 2-ке бөліп алып 2-сін жеке алып тастадық. Мыналарда 2 жоқ қой, ағай, оларды қалай шығарамын деген сұрақ. Енді мен мынаны төртінші есебін қарастырып кетейін бірден.
Мына түбір асты 24-тен 2-ні шығарып алу үшін, бұдан түбір асты 4-ін шығарып алуым керек. Демек, мына жерден, мына түбір асты 24 дегенді 2-сін бөлек алып кету үшін 4, түбір асты 4 көбейтілген 6. Бұдан 2-сі шығатты, түбір асты 6 қалып қалады. Мында да солай, түбір асты 48-ден 4-ін алып кететін болсам, да? Түбір асты 4 көбейтілген 12 десем де болады. Бұдан не шығады? 2-сі шығып кетеді, түбір асты 12-сі қалады. Түсінікті деп ойлап тұрмын. Осылай 2-ні шығарып аламыз түбірден. Иә? Сол кезде 2 пайда болады. Енді ары қарай түбір асты 6 деген көбейткіштерге жіктейсің. Оларды квадраттап қоссақ 5-ім шыға ма тексересің. Мында түбір асты 12 қалды. Ол қандай сандардың көбейтіндісі және олардың қосындысы квадраттап қосқанда 7 шығайын деп отыр, иә. Так, енді сіз соны қарастырайық. Так, басқа жасап алайын мына. Так, 4-ші есептің 1-ші түбірін ашайық. Түбір астында 5 қосылған түбір асты 24 дедік, оны қосылған 2 түбір асты 6 деп жазып қойсам болады, деп бірден. Онда тең неше болады? Мында 2-ні шығарып тастадық, демек, мына түбір асты 6 қандай сандардың көбейтіндісі, ал мынау қандай сандардың қосындысы? Бірдей, иә? Так, түбір асты 6 деген, мысалы 6 мен 1-дікі. Бірақ оларды квадраттап қоссам 7 болу керек болады. Ол емес. 2 мен 3, түбір асты 2 мен түбір асты 3-тің көбейтіндісі түбір асты 6 бола алады. А, демек, түбір асты 2-ні квадраттасам 2, түбір асты 3-ті квадраттасам 3. Мында 5. Ямен, мына нәрсе ғой, түбір асты 6 деген. Ал бұларда түбір асты 2-ні квадраттап қоссам, түбір асты 3-ті квадраттап қоссам, мына 5-ім шығып тұр, түбір асты 6-ым шығып тұр. А, демек, мына түбір асты 2 мен түбір асты 3-тің қосындыларының квадраты, иә. Так, түбір асты 2 қосылған түбір асты 3-тің квадраты екен. Бұдан, мында қосу тұрса, үлкен кішісіне назар аудармай, бір, яғни түбірден шығара салады екен біз. Түсіндіре алдым деп ойлап тұрмын. Так, екіншісін. Екіншісін. Екінші қадам осының 7 қосылған түбір асты 48. Түбір астында 7 қосылған түбір асты 48-ді 2 түбір асты 12 деп жазалдық, е, балалар. А, демек, бұдан не жасаймын? Тағы да қарастырамын. Түбір асты 12 деген қандай сандардікі, және түбір асты 6 мен түбір асты 2 бола алады. Бірақ түбір асты 6-ны квадраттасақ 6, түбір асты 2-ні квадраттасақ 2. Оларды қоссақ 8 болу керек. А, мынау 7 болып тұр. Енді мен байқаймын. Қандай сандардың көбейтіндісі 12 және олардың қосындысы 7. А, демек, түбір асты 3 пен түбір асты 4-тікі. Түбір асты 3 пен түбір асты 4-тікі. Түсінікті ма? Түбір асты 3 көбейтілген түбір асты 4 тең 12 болып тұр, е. Тексеріп жатырмын балалар, бұны енді өзің ойша тексеріп үйренсең болады. Түбір асты 4-ті квадраттасам, надан 3 шығады, надан 4 шығады, қоссам 7 шығып тұр, е. А, демек мында не тұр? Түбір асты 3-тің қосылған түбір асты 4-тің квадраты. Енді, так, мына былай бөле тұрайын. Мында байқауға болады. Кейбір балалар бірден байқап қояды. Мына түбір асты 4-тен ағай квадрат шығады ғой. А, 2 шығады ғой. Одан кейін барып шығарсақ болады екен, е. Түбір асты 3 қосылған 2. Енді 3-ші қадамды орындау қалды. Мына плюс 2 түбір асты 3-тен азайтамыз мына түбірден шыққанда. Енді бұндай жағдайда, так, 3-ші жағдай,
түбір асты 2 қосылған түбір асты 3-тен азайтамын түбір асты 3 қосылған 2-ні. Мына жерде мынандай нәрсе бар. Мынаны мен бірден былайынан жазып қойсам, бұл қате болады. Бұл түбір асты 3-ті ғана азайтты, ал бізде қосылған 2-сі бар. Демек, жақшаның бұны жақшамен жазуым керек болған. Түсінікті? Балаларда көп оқушылар осыдан қателесіп жатады, тіпті жоғары сынып оқушыларының өзі. Енді түбір асты 2 қосылған түбір асты 3, азайтылған түбір асты 3. Алдында минус бар, е? Бұл әсер етеді. Минус 2. Бұдан не қалады? Екен түбір асты 3 пен түбір асты 3 ойлатты. Түбір асты 2 азайтылған 2 қалады екен. Келесі есепке барайын. Қалғаны өздеріңе болсын. Пауза қойып, қалған есептерден өзің шығарып көр. Түсінбеген жерін қайтадан басынан бастап көр. Кеттік. Кеттік, кеттік, кеттік. Түбірдің астында түбірлер дейді, е? Бірнеше түбір. Бұны қалай шығарамыз деген сұрақ. Мына екіншісінен бастап көрсеткім келіп тұр, 429-ның екіншісі. Түбір асты 28 минус 16 түбір асты 3-тен бірінші шығарып алайық, е? Так, енді ойланып қарасақ, мынандай нәрсе болып тұр, е? Так. Мынаны 2, 8 түбір асты 3 десек. Мыналарды 8-ді квадраттасам 64. Түбір асты 3-ті квадраттасам 3. Қоссам 67 шығып кетейін деп тұр. Бұнда қалай жасаймын енді? Бұнда 28. Так. Мынадан бізде не болайын деп тұр екенін қарастырайық шал. Иә? Так. Бұған кемейді. Байқадыңыздар ма? Түбір асты 3-ті квадраттасам 3-тің өзі, мынадан 20 неше шығады? 3-ті алып тастасам 25. Ал ол бізде 5-тің квадраты. Ал оған келе ме бұл? Әрине келмей тұр, е? Енді бұндай жағдайда кішкене түрлендіру жасаймыз. Түрлендіру жасаймыз. 28 бен 16 екеуінен де ортақ көбейткіш шығарып алсам, екеуінен шығатын қандай саны 4 шығып кетеді. 7 азайтылған 4 түбір асты 3. 4-тен не шығады? 2 шығалады. Солай ма? Мынаның ішінде 7 азайтылған 4 түбір асты 3 қалды. Міне, мынандай шықпай қалса, осылай түрлендіруге кетеміз. Иә. Енді бұдан енді қарастырып көрейік. 2 көбейту 2 түбір асты 3 деген сөз. Мыналарды квадраттап қосып тексеріп көрейін енді мына екеуін, иә. Мынаны квадраттасам 4, мынаны квадраттасам 3, қоссам 7 шығады, иә. Түсінікті ме? Сонда демек мен түсініп қойдым. Түбір асты 2. Так, мына 2-сі бар сыртында. Мұнда түбірдің астында 2 минус түбір асты 3-тің квадраты тұрғанын байқадық. Сонда, так, мына жақтан жалғастыра берейін, е? 2 көбейтілген, так, мұнда уже түбірден шығарамыз. Бірақ үлкен санын бірінші жазам. 2 азайтылған түбір асты 3. Енді оның үлкен екенін қайдан біліп қойдым? Мынаны квадраттап түбір астына жазсам болады. Иә? Квадраттап түбір астына жазсам, ол түбір асты 4. Енді жақсы жасайын. 2-ге көбейтсем 4 минус 2 түбір асты 3. Так, бұны мен осы. Негіз мына жерде шығаруға болушы еді бұны. Иә? Бірақ кішкене қиындық тудырып жатыр. Солай ма?
Осы нәрсені ескердік, яғни ортақ көбейтуші ақшаны сыртына шығарып жібердік. Келесі, так. А, бұл уже мына түбірдің астында тұр. Так, так, қайда кеттім? Мынада. Әлі біз мынаны ғана аштық. Мынаны. Сыртында әлі бір түбір бар. Енді осыны қайтадан түбірден шығарамын. Иә? Так. Мынау екісін бөліп алып кетсек, мында түбір асты үш. Түбір асты үш ол қандай сандардың көбейтінісі әрине? Түбір асты үш пен бірдің көбейтінісі. Ал оларды квадраттап қоссам, төртім шығып тұр. А, демек, шығара аламыз, е? Бір минус түбір асты үштің квадраты екенін байқадық. Енді, мында қайсы үлкен екен байқау үшін мынаны түбір астына кіргізсек, бұл бәрібір түбір астында бір. Мынау үлкен. Демек түбір асты үш минус бір. Осылай шығады екен. Осы ескеретін дүние. Қалған кішкене енді өздеріңіз түрлендіру жасап көресіздер деп ойлап тұрмын. Так, тағы бір есеп бар ма бізде? Так, әлі екі есеп бар. Үшеу бар, е? Так, екеу, үшеу. Енді 4-те 30-шы есепті қарастырып кетейік. Өрнекті ықшамдаңдар дейді. Өрнекті ықшамдаңдар дейді. Енді бұндай жағдайда қалай істеймін деген сұрақ. Бұндай жағдайда, так. Шақшалардың ішін бірінші орында баламын деген жағдай болуы мүмкін. Иә? Так, тағы не жағдай? Көбейткіштерге жіктеу қажет болады. Қысқаша көбейту формасы бойынша бір ашатын жерлер бар. Және алгебралық бөлшектерді қосу, азайту және оларды көбейту, бөлу ережелері қолданылады. Яғни 7-ші сыныппен тығыз байланысты тақырып. Так, кеттік. Біріншінен бастайын, е? Бірінші есепте, бірінші амал не орындалады? Әрине, мына көбейтуді орындасам болады. Екінші мына жақшаның ішін, одан кейін мына үшінші амал мынаны орындасам болады деп ойлап отырмын, е? Ендіше кеттік ал. Ендіше қарастырып шығарып көрейік. Ал жақсы. А минус С. А минус түбір астындағы 2А дейді. Көбейтілген. А минус 2. Түбір асты А минус түбір астындағы С дейді. Бұны қалай ықшамдайды? Бірінші амал осын орында болайық. Енді алдыңғы есептерде бөлшектерді қысқартуда көрсеткенде қысқаша көбейту формулаларға жет болады. Иә, такс. Енді соларды ескерейік. Мен мынау мен қысқару үшін мына жағдайда не болу керек мынау қысқарып кету үшін? Мынау осыларды мынаған түйінде өрнекпен көбейтінісі болу керек. Яғни мынау қысқарып кету үшін бізге қалай жазылу керек? Мынау квадрат. Мынау квадрат. Яғни квадрат түбірімен жұп дәреже қысқарып кете алады. Мында түбір асты А минус түбір асты 2-нің квадрат десем де болады. Себебі мен әжінен байқап отырмын. Так, енді көрейік мынаны көбейтшілерге жіктейік. Түбір асты А минус түбір асты С. Көбейтілген түбір асты А қосылған түбір астындағы С бөлімінде түбір асты А-ны жақшаның сыртына шығарып алып кете аламын. Мынадан мында да түбір асты А бар. Бұл қалай жазылады? Түбір асты А-ның квадраты.
міне түбір асты асын алып кетсем біреусі қалады түбір асты а азайтылған түбір асты екі қалды көбейтілген көбейтілген мынаны да көбейткіштерге жіктейтін болсақ түбір асты а минус түбір асты екі көбейтілген түбір асты а қосылған түбір асты екі бөлімінде так түбір асты а минус түбір астындағы с а мен мына жерден байқадым қысқаратындар бар иә мінекей түбір асты а минус екі мына жақтан түбір асты а минус екімен қысқарады тең не қалайын деп жатыр екен қарайық тең не қалды екен байқайық так мына үстіне жалғастырсам астына қазір басқа қатар кетеді иә түбір асты а қалды бөлімінде алымында түбір асты а қосылған түбір асты с көбейтілген түбір асты а минус түбір асты екі осы нәрсе так иә бірінші амалдан шыққан осы болды енді екінші амал мынаны жалғастыра берейінші иә қазір сыйғызу керек болып тұр мынаны ортақ бөлімге келтіремін бұның бөлімінде бір бар демек ортақ бөлім мына түбір асты а плюс түбір асты екі иә және мына ортақ бөлімді мына бірге бөлетін болсақ мына түбір асты екіге мынау көбейтіледі түбір асты а көбейтілген түбір асты екі және түбір асты екі мен түбір асты екіні мына түбір асты екі мыналардың әрқайсысында көбейтіліп жатыр ғой мына тоқтаушы көбейткіш болады мынау мынаған тоқтаушы көбейткіш сонда мына түбір асты екіні мен мыналарға көбейтіп жатырмын иә мынаған тоқтаушы көбейткіш түбір асты а плюс түбір астындағы екі міне түбір асты екіні мынаған көбейтсек түбір асты екі а деп жазсақ та болады мынаны иә көрейік қазір жарайды бұл екі болып кетеді енді бұдан шыққан нәрсені не істеймін мыналармен көбейтсем қалай болады екен мынаумен көбейтуім керек иә так екінші амал кетті үшінші амал енді үшінші амал осыларды көбейтеміз дедік иә так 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 кеттік бірінші амалдан шыққан түбір асты а қосылған түбір асты с көбейтілген түбір астындағы а минус түбір астындағы екі бөлінген түбір асты а көбейтілген бізде не шықты бөлімінде түбір асты а плюс түбір асты екі алымында так түбір астындағы екі а плюс екі көрейік не шықты мыналар қысқарып кетеді иә так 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 а мынау мында минус қылып жазып жіберіппін ғой плюс аха мынау плюс осымен мынау қысқарып кетеді екен иә мына екеуі қысқарды так не қалайын деп жатыр а так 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 бір нәрсені ұмыттым кешірім сұраймын кешірім сұраймын мынаны мында көбейтіп болғаннан кейін мына минус түбір асты екі а бар екен ғой кешірім сұраймын мыналар мен мыналар жойылып кетеді сонда так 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 мына жерде екі жоқ мында түбір асты екі а жоқ мында екі бар сонда не қалайын деп жатыр так бөлімінде түбір астындағы а алымында екі көбейтілген түбір асты а қосылған түбір асты с осындай қалуы мүмкін немесе кейбір есептер мынау көбінесе мына бөліміндегі түбірден яғни бөліміндегі иррационалдықтан құтылатын жағдай жасайды яғни бұнда түбір астында а болса соған көбейтемін алымында бөлімінде сонда бөлімінен не шығады а қалады мында екі түбір асты а мында жақшаны ашық қоятын жағдайлар да бар немесе осылай тұра берсе де болады осындай шығады иә так осы так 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 келесі есепке барайық
Келесі есеп. Келесі есепті қарастырайық. Так, 4-те 31. Мынандай-мынандай болғанда мына өрнектің мәнін табыңдар дейді. Демек, мына аның орнында мына мәндерді қойым керек. Ендеше, бірінші есептерін қарастырайын. Так, а квадрат минус 2а минус 2а минус 1 дейді. А, демек, аның орнына мына мәнді қойық. 1 плюс 1 асты 3-тің квадраты. Аз айтылған 2а дейді. А менде 1 плюс 1 асты 3. Аз айтылған 1 дейді. Тең не болады? 1 плюс 1 асты 3-тің... Енді қысқаша көпейту формасы бойынша ашсам, 1-дің квадраты 1, қосылған 2 еселенген 1 мен 4 асты 3-ті көбейтем, ол 4 асты 3, қосылған 3, аз айтылған 2 бірім 2, аз айтылған 2 4 асты 3, және аз айтылған 1. Әмін 2-ні 1-ге де көбейттім, 2 шықты, минус 2 шықты, минус 2-ні плюс 4 асты 3 көбейттім, әні минус 2 4 асты 3 шықты. А мынау, мынан квадраттағынан шықты. Е, қысқаша көбейту формасына сүйеніп жасадық. Сонымен 1 мен минус 1 қысқарады. Ай, жойлады, то есть. Да? 2 тура, плюс 2 турасы 3 пен минус 2 турасы 3 жойлады. 3-тен 2-ні алам, бізде қанша? 1 екен. Осылай қойсаңыздар болады. Так. 4-ші есепті қарастырайын. Көп оқушылар бір бөлшектерден бір қиналып қалатын жағдайлар кезігеді. Енді бірден, мынау неге қоя берсем, аның орнына мыналарды, е? Бірден жалғастыр ретінде жаза берейін, е? 5 қосылған 1 асты 3 бөлінген 2-нің квадраты. Аз айтылған 5 көбейтілген жақшаның ішінде 5 қосылған түбір астындағы 3 бөлінген 2. Қосылған 3 дейді. Енді жақшы нашайқына квадраттасақ, не болады? Бөлімін квадраттасақ. Бізде 4 болады екен. 5-ті квадраттасақ 25. Енді қосылған 2 еселенеді. 2 өн көбейтін сияғыны 5 пен түбір асты 3-ті көбейтін 5 түбір асты 3, ол 2 еселенсе 10 түбір асты 3. Қосылған түбір асты 3-тің квадраты бізде 3. Аз айтылған 5 қайда көбейтіледі? Алымына көбейтіледі, ал бөлімі сол қалпы қалады. 2, 5-ті 5-ке көбейтсем 25. Yeah, так, минус алдында қалды. Қосылған 5 түбір астындағы 3. Қосылған 3. Тең. Енді мынан барлығын ортақ бөлімге келтірсем, мынан бөлімінде 1 бар десек, е, ортақ бөлімге келтірсем, барлығының ортақ бөлімі 4. Мына бөліміне алымына 1-ден, мынаның алымына 2-ден түсетін да 4 түседі. Толықтауыш көбейткіштер, е. Сонымен мында 25 пен 3 қосылып кетеді. 28. Так. 28 қосылған 10 түбір асты 3. Енді мына 2-ні көбейтсем 50, мына 10 түбір асты 3 болады. Алдында минустары бар, бұлар қарама-қарсыстандар болады ендіше. Қарама-қарсыстандар өзгереді. 2 25 50 дедік, алдындағы минус пен минус 50. 2 мен 5 түбір асты 3-ті көбейтсем 10 түбір асты 3, алдындағы минус пен минус 10 түбір асты 3. Қосылған 4 үшім 12. Енді есептеп көрейік. 10 түбір асты 3-терім жойылады. Қарама қарсыстандар. 28 бен 12-ні қоссақ бізде қандай сан? 40. 40-тан 50-ді алсақ минус 10. Минус 10-ды 4-ке бөлеміз. Сонда бізде не шығады екен? Минус 2 бүтін 10-дан 5 деген сан. Қалған есеп өздеріңіз шығарып көріңіздер. Осылай. Так, келесі есепті қарайық. Келесі есеп, мына өрнекті ықшамдаңдар дейді. Бұнда енді қалай істейді екен біз, бір қарап көрейік. Қандай идея келеді бірінші. Ықшамдауға, так,
Бұларды енді тең емес, так екіншісін жалғастырайын, е? Ну, я дұрыс, екінші есебін жалғастырайын. Бөлімде бір бар. Демек, бөлшектерді қосу ережесі бойынша түбірасты x қосылған түбірасты y-ге ортақ бөлім. Мынаған толықтауыш көбейткіші осы түбірасты x қосылған түбірасты y-ге деді. Енді бұны қарайтын болсақ, мынау өзі. Сонда x қосылған түбірастында y-x дейді. Ну, жарайды. Бірақ мынаның орын ауыстыруға болады, балалар. X, Y десек те болады, Y, X десек те болады. Осыған қазір назар аударайық. Аз айтылған, енді қараңыздар, 2 түбірасты X-ті, мына түбірасты X-ға көбейтіп, мынаның әрқайсына көбейтіп шығамын. Иә? Немесе, мында не шығады, сон мына жақта тұрған әрқайсына көбейтулеріңіз керек болады. И таңбадан қателеспеуге тырысайық. Түбірасты 2X-ті мынаған көбейтсек, түбірасты X квадрат болады, солай ғой? Тұбырасты 2x-ті y-ға көбейтсек, тұбырастында x, y. Және бізде алдында минусы бар. Сонымен минус 2 тұбырастындағы x, y. Бұнымен не істеуге болады екен? Қараңыздар. Жарайды, жазайық. Так, жалқы оланбайық. X қосылған түбірастындағы мынау x, y болып тұр, мынау y, x болып тұр. Екеуін бірдей қылып жаза салайын, жарайды. Мынау x, y болсын онда, иә. Минус 2 түбірастындағы x квадратты алады, ол x шығады. X шығады. Минус 2 түбірастындағы x, y. Мында мына ұқсас қосылғыштар бірге алады, иә? Түбірасты x, y пен минус 2 түбірасты x, y-тан не шығады екен? Түбірасты y тең не болады екен? Қарайық. Минус x, y қалады. Мына x-тан не қалады? X минус x-ім минус x болады. Сонда бізде не шығайын деп тұрмын? Қарайық. Минус x минус түбірастындағы x, y десем болады екен. Бөлімінде түбірасты x қосылған түбірасты y. Енді мынау біткен жоқ әлі. Тағы не қулық жасай алады екенбіз? Қарайық. Бұл есепте бұндай жауап жоқ. Енді мыналар түбірасты x, y. Түбірасты x плюс түбірасты y. Мынада осы бар ма қысқара алатындай? Енді оның бар ма жоқ па көру үшін алымынан әзірге минус шығарып көрейік. Жақшаның сыртына минус 1-ді бөліп алып кетіп. Сонда түбірасты x қосылған түбірасты x, y. Бөлімінде түбірасты x қосылған түбірасты y. Мынау қысқарып кету үшін мынаның құрамында мыналар бар ма? Әрине бар екен байқайсыз. Енді байқамай жатсаңыз осы видео сабақты мұқият көріп отырсыз деген ойдамын. Мынау түбірасты x, жай ғана x болып тұрса, ол түбірасты x квадрат бола алады, иә? Демек, мына екеуінде де түбірасты x бар. Демек, ол түбірасты x-ті алдына шығарып жіберсем, жақшаның ішінде не қалады? Түбірасты x қосылған түбірастында y. Иә? Бөлімінде түбірасты x қосылған түбірасты y. Мен мыналар қысқарады. Сонда бізде не ғана қалайын деп тұр? Минус түбірасты x. Осы, так, енді тағы қайсын шығарып көрейік. Так, қалған енді өздеріңе қалсын деп ойлап тұрым. Осындай дүние. Так, осымен видео сабақ аяқталды. Қалғанын енді өздерің шығарып, паузаға қойып, өздерің шығарып кішкене көріңдер.